армысыздар, Алтай арнасының сүйікті көрермендері, бүгін эфирде шырайлы шығыс бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Фатима Тілеханқызы. Бүгін шығыстың ең көрікті, ең сұлу жерлерін таныстыруды жалғастыратын боламыз. Олай болса, біздің арнамыздан алыстамаңыздар. Қазақстанның қай аймағын алып қарасаңызда көз тартар әсем табиғатты көресіз. Кең байтақ еліміздің оңтүстігінен солтүстігіне, батысынан шығысын бойлай жүретін болсаңыз, жазық даланы, зәулім тауды, шөл даланы, көлді, тасты, құмды жерлерді көріп, жаңбырдың тамшысын, қардың жапалақтап жауғанын, ызғарлы суық пен ескен самалды, байтақ даланың тартымды келбетіне тоя алмай, арлы-берлі көшіп қонып жүрген құстарды, жүзген балықты, жануарлар мен өсімдік сан алуан түрлерін тамашалауға үлкен мүмкіндік бар. Шығыс Қазақстан Ресей мен Қытай мемлекеттерінің шекарасындағы Қазақстанның ең тартымды аумақтарының бірі. Аумағы еліміздің жалпы территориясының 10%-дай бөлігін алып жатыр. Әкімшілік орталығы Өскемен қаласы. Қалада не бір демалуға арналған орындар, шипажайлар мен ойын-сауық кешендері жетерлік. Өскемен қаласында енді көптеген музейлер бар, театр бар. Және демалыс орындары көп, енді атап өтсек, енді бізде қалада өнер мұражайы, тарихи өлкетану мұражайы және облыстық сәулет-этнографиялық табиғи ландшафттық музей қорығымыз бар. Сол қорықтың қарамағында көптеген саябақтар, оның бірі Самал саябағы, Киров атындағы, Жамбыл атындағы саябақ және үлкен сол жағалау кешені бар. Сол жағалау кешенінде енді үлкен комплекстер, кешендеріміз бар. Бұл әскери комплекс, авиатехникалық көрмеміз бар. Одан кейін этно ауылымыз бар. Үлкен онда 17 қоныс үйлері бар. Осы біздің шығыс қазақстанда тұратын халықтардың қоныстары көрсетілген. Және 2013 жылы Ұлы Жібек жолы кешені ашылды. Онда 4 сарайымыз бар. Қазақстан хан сарайы, Әмір Темір сарайы, және Раджа сарайы, және император сарайы бізде жұмыс істейді. Өскемендіктер үшін қала сыртына шығудың еш қажеті жоқ, бәрі жақын, демалыстың ұйымдастырылу деңгейі де жоғары, мейрамханалар мен дүкендер демалыс орындарына жақын, таза ауада демалып, миыңызды өзге ойлардан тынықтырғыңыз келсе, Ертістің сол жағалауына баруыңызға болады. Қарт Ертістің жағалауы қала тұрғындарының сүйікті орындарының біріне айналған. Негізі мен осы районда тұрамын. Осы набережныйға мен отбасымен, достарыммен келем, демаламын. Велик тебеміз, кішкентай балармен самокат тебеміз, ролик тебеміз. Негізі біз набережный өте тамаша жер, серуендеу өте тамаша. Демалып, рахаттанып қайтасың. Таза ауа, салқын осы жер, әсіресе кешке. Мұнда салауатты өмір салтын ұстанып, спортты жанына серік еткендер де жиі кездеседі. Егер жаяу жүруді ұнатпасаңыз, бұл жағалауда велосипед, самокаттар да жалға беріледі. Маған жалпы Ертіс жағалауында демалған қатты ұнайды. Мұнда жаяу жүрсең де, спортпен шұғылдансаң да қолайлы орындардың бірі. Қаланың ол шеті мен бұл шетін жалғап тұр десем де артық емес. Емін еркін жүріп, шаһардың көркіне көз тастауға болады. Арнайы веложолдарда велосипедпен, самокатпен, тағы да басқа жеңіл көліктермен қыдыруға керемет. Бұл жерде тіпті шұрық тесік жолдарды көрмейсің, барлығы тегіс. Көріп тұрғандарыңыздай жастар жағы көп. Велосипед, самокатпен зуылдап, арлы-берлі көңілдерін көтеріп жүр. Ертіс-ертіс барасың жылдам ағып, сұлулыққа айнала тұнған анық. Үнсіз ғана отырмын жағалауда, өлеңімнің қанатын мұңға алып дегендей, Ертістің жағасындағы әсем орынға қала тұрғындары көп жиналады. Көркіне көз тамсанар Ертістің жағасына жаста жасамыста тынығып, осы уақыттарын осында өткізіп жүр. Біздің Өскеменде демалатын жерлер көп қой, әсіресе ойын-сауық кешендері. Балалар мен ересектер үшін бос уақытында шұғылданатын жерлер де аз емес. Боулинг, бильярд, және волейбол, баскетбол, футбол алаңдары да бар. Қаламыз жарық әрі әдемі. Маған әсіресе кешкі салқын сәттерде демалған ұнайды. Қалада небір демалыс орындары болса да, көбінесе Ертістің жағасына келіп, тыныш жерде тыныққанды дұрыс деп санаймын.
Жақында ғана ашылған бұл саябаққа Кеңес одағының батыры Сағдат Нұрмағамбетовтің аты беріліп ескерткіш қойылған. Бұл саябақта жайлы орындықтар, балаларға арналған алаңқайлар және де субұрқақтар бар. Өскеменде Кеңес одағының батыры, халық қаһарманы, тәуелсіз Қазақстанның тұңғыш қорғаныс министрі болған Сағадат Нұрмағамбетов атындағы аллея бар. Сәулет композициясында қола монумент, жабық террасалар мен қайың қарағай саябағы бар. Аллеяның ашылуы халық батырына деген терең құрметтің белгісі. Жергілікті билік өкілдері кешеннің орналасқан жерін кездейсоқ таңдаған жоқ. Аллея жас отбасылар тұратын қаланың жаңа шағын ауданында орналасқан. Ұлы тұлғаның өнегелі өмірімен өшпесерлігі. Халық қаһарманы Сағдат Нұрмағамбетов атындағы саяжай қаланың тағы бір көрікті орнына айналды. Қазыбек би мен Есенберлин даңғылдарының қиылысында салынған аллея қаланың ажарын аша түскен. Өскемен бойынша бәрімізде бала болғандықтан көбінде осы балалар ойнайтын балаға қызықты жерлерге баруға тырысамыз. Көбінде Өскеменде қазір көптеген жерлер ашылып жатыр ғой, барымызға мәлім. Кидспум, тағы да Яя парк, сонан кейін өзіміздің мына үлкен Адыканың ішінде балалардың ойнайтын жері бар. Және де барлығымызға белгілі, бірақ оның бағалары шыны керек өте қымбат болып келеді. Көбінің қалтасы көтере бермейді. Өйткені біз жарайды бір-екі бала болғандықтан апаруға болады, бірақ көп балалы отбасыларға ол өте қиын болып тұрған мәселенің бірі. Сондықтан да міне осы күшті да ашылды ғой, міне осындай жерлер көбірек ашылса деп ойлаймын. Мысалға қазір мына жерде қарап тұрсаңыздар, қаншама балалар, даже үлкен кісілердің өздері жүр, тыныш, жақсы, ешқандай шу, ештеңе жоқ. Ойнағанға да бәріне де ыңғайлы. Осындай жерлер Өскеменде тағы да көбірек ашылса деген ойдамын. Бұл саябақ көрген көзге ерекше әсер қалдырмай қоймайды. Субұрқақтың маңайында мағыналы монументтер, жан жағында көздің жауын алатын түрлі түсті гүлзарлар қойылған. Мен осы Өскемен қаласында, қазір Куленовка кентінде тұрамыз. Осында арасында келіп тұрамыз. Балалармен қыдырғанға мен ана декреттегі ана болғандықтан баламен жиі-жиі далаға шығу. Оған Куленовкада өкінішке орай есік алдында игровой площадкалардан басқа орын жоқ, сондықтан осы жаққа келеміз арасында. Мына жерде күн ыстықта балалар фонтанға салқындап біраз ойын ойнайды, жүгіреді, алысады деген сияқты. Балаларға сондай керек қой, көп осы кентте тұрғандықтан халық көп, бала міне у шу, жан жақта өздеріңіз көріп тұрсыздар. Бәрінің қызығы осы фонтанда мысалы. Әмбе машиналардан алыста орналасқан. Қаланың сәні саябақ. Шаһардағы көпшілік сейіл құрып серуендейтін орындар жыл санап көбею үстінде. Кез келген қаланың көрікті орындарын аралағанда саяхаттың саябақтан басталатыны белгілі. Сырт көз бірінші болып демалыс орындары, көпшілік жиналатын жерлерге назар аударады. Қаладағы тағы бір демалыс орындарының бірі Самал паркі. Самал саябағы 2019 жылы ашылып қолданысқа берілген. Оның құрылысына шамамен 680 миллион теңге бөлінген. Бұл қаражат саябақ аумағында заманауи жағажай, түрлі спорттық нысандар, жүгіру жолақтары, велосипед жолы, балалар алаңқайлары сияқты нысандар салуға бағытталған. Мұнда тіптен қайықпен серуендеуге де болады. Бүгінде саябақтың сыртында 200 автомобильге шақталған көлік тұрағы бар. Парк Самал был передан в 2019 году на баланс музей-заповедник. Самал саябағы 2019 жылы облыстық сәулет ландшафтық этнографиялық мұражай қорығы аумағына берілді. Сол кезден бастап саябақта көптеген шаралар жүргізіліп тұрады. Саябаққа келушілер қатары көп. Жас баладан қарт қарияға дейін осында жүреді. Бұл жерде ішіп жемдерден басқасының барлығы тегін. Оның ішінде жағажай, ойын алаңдары, веложолдар бар. Мұнда көбінесе спортшылар да келіп денесін шынықтырады. Жүгіруге, жаттығу жасауға қолайлы жер. Кішкентай балалардың үш ойын алаңқайы бар. Бұдан бөлек футбол, баскетбол және волейбол ойнауға арналған шаршы алаңдар да бар. Самал саябағы тәулік бойы қысы жазы жұмыс істейді. Көбінесе жаз айларында келушілердің қатары көп. Ал қыс мезгілінде мұз айдыны салынады. Біз осы жолы парктің ішінде емес, келушілерге қолайлы болу үшін мұз айдынын автотұраққа салдық. Қыста мұнда келушілердің қатары коньки, шаңғы тебумен айналысады. Саябақта жүгіру алаңдары, скейтборд тебуге арналған алаңдар, баскетбол, футбол сияқты салауатты өмір салтын серік ететін спортпен айналысу жерлері де бар. Бұдан бөлек атпен серуендеуге де жағдай жасалған. Проводим мы массовые мероприятия. Мұнда бірнеше рет республикалық көлемдегі жарыстар өткізілді. Сондай-ақ мүмкіндігі шектеулі балалар мен ересектерге арналған ипподром ашылды. Саябаққа келушілерге су трамвайларда жұмыс істеп тұр. Паркте әсіресе жағажайда қатаң қауіпсіздік шаралар сақталған. Осыған дейін оқыс жағдайлар болып көрген емес.
Тұрғындардан келер шағым да жоқ. Саябақшында күзет жұмысы да істейді. Егер қандай да бір шағым болса, жағажай маңында күзет бекеті жұмыс істеп тұр. Бұдан бөлек келген қонақтарға әр жерде құйылмалы балмұздақтар, сусындар, тәтті мақталар да сатылады. Көңіл көтеремін деушілерге би кештері жүргізіліп тұрады. Алаңда әткеншектер мен спорт құралдары да жетерлік. Жан жадыратар жазғы демалыста достарымен демалу бір ғанибет. Самал паркіне жиі келіп тұратын Амангелді достарын ертіп шағын отырыс жасаған. Оның айтуынша бұл парк жастар үшін өте тиімді. Бір жағынан тегін, екінші жағынан қолайлы жерде орналасқан. Самал паркінде мен бірінші рет 16 жылы келдім. Бұлай жай енді қыдырып дос балармен жүреміз енді. Несімен ұнайды десеңіз, онда жаздығыны естесінен осы табиғат, тәшімнен осылай жиналуға болады. Суға түсу алуға болады при желании. Вот. А қыс кезінде мына жерде енді алысасың, жұлысасың. Парк дегеннен кейін енді жақсы негізі. Кең самалдың ерекшелігін айта кетсем, онда бұл жерде Өскеменде негізі парктерді тек қана парктерді алатын болсақ, екі ақ жерде ғана суға түсуге болады. Ол получается этнопарк и осы самал паркінде. Бұл тағы бір ерекшелік деп айта аламын осы именно самал паркінің. Сосын былай айтады ғой, легко доступность дейді ғой. То есть мысалы этнопаркке ол 60-қа отыру керек, ол ана ит өлген жерде. Не қыстыдан барсаң да, қаладан барсаң да ит өлген жерде мысалы үшін. А самал паркінде мысалы кез келген автобусқа отыра салуға болады. Мына жерде көбінесе ана мероприятиялар өткізеді. То есть бізде енді сондай глобальный іс-шаралар негізі площадьте өтеді емес пе? Бұл жерде яғни көбінесе жастарға арналған. То есть мысалы ана жолығы мысалға келтірсек дискотека болды осы жерде. Сонан кейін тағы да өзінің жастар енді өздерінің іс-шараларын ұйымдастырып жатады кейбіреулер енді жинастырылып. Ол да бір ерекшелік деп айта аламын. И тағы бір ерекшелігі бұл яғни осы университеттерге жақын орналасқан. Жағажайда демалушылар қатары көп. Қайықпен серуендеп, сейіл құрып жүргендер де жетерлік. Жастар жағы бір-біріне көтеріңкі көңіл күй сыйлап, жер келесіп отыр. Ал жағада үлкендер жағы балық аулап, демалыстарын сәтті өткізуде. Самал деген жақсы жер ме? Бала шағаны әкелеміз, демалтамыз, анда-санда өзіміз демаламыз. Қармақ лақтырып балық аулаймыз. Мына жерде қайықпен қыдыртат, ар-бер алып келеді. Халық көп жазда. Артықшылығы бұл енді не ғой, тегін келіп демала береді халық. Паркке тек демалушылар ғана емес, спортты жанына серік еткендер де келеді. Спорт залдың жоқтығына қарамастан балалар жолда жүгіріп, әрі алаңда доп ойнап жүр. Күніне бірнеше мәрте келіп шынығатын балалар мен олардың жаттықтырушысы Мария Ашербекова осындай саябақтың барына дән риза. Парк самал замечательный вообще. Самал паркы өте керемет орындардың бірі. Мен үшін барлық спорт түрінен жаттықтырушылар келіп, оқушыларын осында дайындай алады. Жаз мезгілінде спорт залдар жөндеу жұмыстарынан өтетіндіктен уақытша жабылып қалады. Сол үшін жаттығуға осы саябаққа келеміз. Волейболға қатысатын оқушыларымды осында алып келіп дайындалу үстіндеміз. Арасында отбасымызбен де келіп, көңіл көтеріп қайтамыз. Өскемен өндірісін өрлетіп, экономикасы мен руханиятын өркендете отырып, болашаққа нық қадам басты. Тәуелсіздік алғаннан бергі уақытта Ертістің сол жағалауында маңызды әкімшілік, әлеуметтік ғимараттар бой көтерген, жүздеген тұрғын үйлер салынған тұтас шағын қала пайда болды. Жалпы Өскеменді саябақтар мен аллеялар қаласы десек артық айтқандық емес. Еліміздің алтын алқасы, інжу маржаны атанған Кендалтайдағы Өскемен қаласы осындай жер.